Ассаламу алейкум, ардақтағы эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шахандағы қайғылы оқиғаға байланысты көмек жинау мақсатында құрылған қайырымдылық қорда қалған қаражат зардап шеккен отбасыларға үлестіріліп берілді. Аспандағы бұлттардың жынысқа бөлінетінін дәлелдеп шыққан балқаштық жігіт небәрі 26 жасында профессор атанды. Қарағанды облысында су шайған ауылдан тұрғындарды көшіремін деп, үш адамды жазым еткен автобустың қозғалысын тоқтатпаған полиция қызметкері сотталды. Шахандағы қайғылы оқиғаға байланысты көмек жинау мақсатында құрылған қайырымдылық қорында қалған қаражат зардап шеккен отбасыларға үлестіріліп берілді. Жыл басында жұмысын бастаған қорға 300 миллионға жуық қаржы жиналып, оның 170 миллион теңгесі жұмсалған. Қайғылы оқиғадан кейін қаза болғандардың туыстарына қор есебінен 9,7 миллион теңге берілген болатын, ал қираған үйіндінің астында қалған екі азамат 1,5 миллион теңгеден өтемақы алды. Зардап шеккендердің мүлік құнын өтеу үшін 8,8 миллион теңге бөлінді. Сондай от жағушы Мейрамбек Жиенбаевтың отбасына 1 миллион теңге жәрдемақы берілді. 44 миллион теңге қордың басқа да шығындарына жұмсалған, оған нөмір 4-ші үйдің жөндеу жұмыстарына қажетті материалдар сатып алу, үйді қайта қалпына келтіру және құрылысын жобасын дайындау, модульдік қазандық орнату, шатырды жөндеу және үйге қатысты тағы да өзге шығындар кіреді. Сондай ақ қор есебінен шахандағы басқа да тұрғын үйлердің жертөлелерінде орналасқан қазандықтар сыртқа шығарылды. Бұл шараларға 19,5 миллион теңге бөлінді. Ал қорда қалған ақша зардап шеккен отбасыларға үлестіріліп берілді. Естеріңізге сала кетейік, Шахан қаласындағы жылыту қазандығының жарылысынан 9 адам қайтыс болған еді. Ал аспандағы жаңбыр әкелетін бұлттар жынысына қарай аталық және аналық деп бөлінеді. Көктегі ерекше құбылысқа зерттеу жасаған балқаштық ғалым екі жыныстағы бұлттардың қосындысынан жауын шашын пайда болатынын дәлелдеп шықты. Сол еңбегі үшін ебәрі 26 жасында профессор атағын иеленді. Өзінің бұлттар тақырыбындағы ерекше жаңалық үшін 26 жасында профессор атанған Азамат Байтасов ғылымға бала кезінен ден қойған екен. Жаратылыстану география саласына жасынан қызығушылық танытқан ол көкейінде жүрген сан сұрақтың жауабын іздеп Алматыға оқуға түсіп география маманы атанады. Кейін магистратураны тәмамдаған ол зерттеу жүргізе бастайды. Оның бұлттар туралы жаңалығын батыс ғалымдары да мойындаған. Шын мәнінде жауын шашын бекерден жаумайды, өйткені жауын шашын ауадан түсетін жауын шашын болады, және бұлттан түсетін жауын шашын болады. Екеуінің табиғаты екі түрлі, және оның пайда болуына әсер ететін нәрсе сол бұлттардың аталық және аналық болып пайда болуы. Бұлттарды 5 жыл бұрын зерттеуге кіріскен Азамат өзінің ғылыми жұмысында Құран кітаптағы бұлттар жайлы айтылған мәліметтерді негізге алыпты. Ғалымның айтуынша бұлттардың жұптасуына желдің әсері өте көп. Желдің қуаты артқан сайын бұлттар бірігіп, нәтижесінде жаңбыр жауады екен. Ал атмосфера қабатындағы орналасуына байланысты бұлттар будақ, қабат, шарпы болып үшке бөлінеді. Будақ бұлттан нөсер жауын, қабат бұлттан ақ жауын жауса, соңғысынан жаңбыр жаумайды. Тағы бір қызық мәлімет, көзге ығысқан ауа болып көрінетін бұлттардың ең жеңілінің салмағы жарты тонна болады дейді жас профессор. 6 жылдық білімді егер шыны класымен бала қайталап шығатын болса, шынымен 2 айдың ішінде жаңағы ең төменгі, мысалы 5 балдан 40 балға шейін көтеруге болады. Сұрақтар еш уақытта айдаладан келген жоқ, өйткені сұрақтардың барлығы оқулық мазмұнына сай жасалған. Сұрақтардың барлығы логикалық логикаға да енгізілмейді. Шынымен де егер оқыған бала үшін бұл өте қарапайым сұрақтар. Жас ғалым бірнеше оқулық пен әдістемелік құралдың авторы, бүгінгі таңда ғылыми жаңалық болып табылатын деректердің барлығын Құран кәрімді айтылғанын дәлелдейтін жағрафия Құран кәрімді атты еңбек жазып шыққан. Ал география пәні бойынша құрастырған сұрақтары ұлттық бірыңғай тестілеуге де енгізілген. Азамат жақында PhD доктор ғылымы деңгейін алу үшін Мәскеуге аттанбақ. Одан кейін зерттеуін Қазақстанның экономикасына арнағалы отыр. Сол арқылы дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосылу үшін елімізге не жетіспейтіндігін анықтамақ ниетте. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәстүрлі әнші Сержан Мұсайын республикалық облысты конкурстардың жеңімпазы және бірнеше рет облыс әкімінің сыйлығын иеленген. Өткен жылы Голливудта Әміре Қашаубаев жайында түсірілген фильмде Әміренің әндерін орындады. Ал биылғы жылы тұңғыш президент қоры сыйлығын иегері атанды. Елбасының 100 жаңа есім бағдарламасына аймағымыздан Сержан Мұсайын да енген.
Сержан Таранулы алғаш рет 1994 жылы Жүсіпбек Елебеков атындағы байқауға қатысып, жеңімпаз атанады. Кейінірек Құрманғазы атындағы консерваторияны бітірген соң, Гүлдер ұлттық қауіпсіздік ансамблінде қызмет атқарып, музыкалық мектепте сабақ береді. 2002 жылдан Қалибайжанов атындағы оркестрде еңбек етеді. Қазіргі таңда Тәттімбет атындағы колледждің домбыра мен ән салу бөлімінің меңгерушісі. Өткен жылы Голливуд түсірген Әміре Қашаубаев жайындағы фильмге кастинг бойынша іріктеліп, Әміренің әндерін орындады. Аудио кастинг өткен. Осы Қазақстанда дәстүрлі әншілердің ішінде мен таңдап, мен дауысымды таңдап сол жобаға, сол фильмға 6-8 әндей жазылды. Ол әнді енді бұйырса осы күздің уақытында мүмкін көріп қалармыз. Сержан Мұсайын республикалық Жүсіпбек Елебеков, Әміре Қашаубаев, Қасым Аманжолов атындағы түрлі байқауларды жеңімпаз атанған. Бала күнінен халық әндерін жаттап өскен әншінің репертуарында 100-ден астам дәстүрлі ән бар. Өнерпаз шығармашылық топпен бірге алыс жақын шетелдерде де концерт беріп келген. Колледждің домбыра мен ән салу бөлімінде 23 жеткіншек білім алуда. Соның ішінде 4 жасөспірім Сержанның сыныбында тәрбиеленеді. Жалпы 10 шақты шәкірті бар. Сержан ұстаздан үйренгеніміз көп, дейді шәкірттері. Дәстүрлі әннің орындалу шеберлігі, орындалуы, ол әннің тарихы, жайлы көп әндер, ескі әндер, есті әндер үйрендік. Әншінің өзі профессионал деңгейде ән айту үшін көп деген өзіндік тактикалар болады. Соларды толық меңгеруге, бізге бағдар беріп, көрсетіп, үйретті. Сержан Мұсайын дәстүрлі ән өнерінде өз мәнерін қалыптастырған әнші. Өнер шебері дәстүрлі әнге насихат жоқтығына, ұлттық өнердің тыңдарманына жетпей жатқанына қынжылады. Ол үшін ана тіліміз, ұлттың әдебиеті насихатталу керек. Елімізге шетелден келгендер өзінде бар дүниені керек қылмайды. Оларға біздің ұлттық фольклорымыз, өнеріміз қажет. Олар бізден ұлттық саф өнерді көргісі келеді, дейді өнер иесі. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында су шайған ауылдан тұрғындарды көшіремін деп, үш адамды жазым еткен автобустың қозғалысын тоқтатпағаны үшін полиция қызметкері сотталды. 31 жастағы Ерсін Әбеуов жергілікті әкімнің сөзіне құлағы аспай, 13 жолаушының өмірін қатерге тігіп, автобусты су шайып кеткен жолдан өз еркімен өткізген екен. Кесірінен жолаушы тасымалдаушы көлік аударылып, ішінде болған 3 адам оқиға орнында жан тапсырды. Тағы 3 тұрғын түрлі жарақат алып ауруханаға түскен болатын. Сотталған азамат кінәсін мойындап, мемлекеттік айыптаушылармен бірге жұмыс істеуге келісімін берді. 3 адамның өміріне немқұрайлы қарады деп танылған учаскелік инспектор жазасын 2 жыл шартты түрде өтейтін болады. Бұдан бөлек бұрынғы тәртіп сақшысы 3 жыл мемлекеттік қызметке орын Ласу қоғынан да айырылды. Абеев признан виновным. Сотталушы Абеев Ерсін Рамазанұлына Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 371-ші бабы 2-ші тармағы бойынша жаза тағайындалды. Учаскелік инспектор Бесаба ауылы әкімі жолға шығуға рұқсат бермесе де Ерсін Рамазанұлы 13 адамды автобусқа отырғызып, қауіпті аймақтан өткізбек болған. Оның әрекеті 3 адамның бақилық болуына келіп соқтырды. Алабай қаласында қараусыз қалған тұрғын үйдің 5-ші қабатынан 14 жастағы бала құлап кетті. Жергілікті жасөспірімдер қаңырап тұрған ғимаратта ойын алаңына айналдырған. Әбүйір болғанда зардап шеккен бала дер кезінде ауруханаға жеткізіліп аман қалды. Қарағанды облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері ата-аналарға балаларына мұқият қарауды ескертеді. Себебі жыл басынан облысымызда 17 бала түрлі себептермен терезеден құлаған. Сол себепті де төтеншеліктер қайғылы оқиғалардың алдын алу үшін қала тұрғындарына сақтық шараларын қарастыруға кеңес береді. Әрине, бұндай жағдайлар кейде ауруханамен аяқталып қойып жатса жақсы. Көптеген жағдайда адамдардың қайтыс болу жағдайлары да тіркеліп жатады. Сол себепті біз тұрғындарға айтқымыз келетіні, маскетіне торлар, сеткалар дейміз ғой, яғни ол балаларды қорғамайды ешқандай да жазымнан. Сол себепті мынау кейде жазғы уақыттарда бұл оқиғалардың көптеп болатыны, бұл әрине күннің ыстығына байланысты. Себебі күн ыстық уақыттарда барлығымыз терезе есік барлығын ашамыз, үйді желдетеміз деген сылтауменен. Бірақ осындай кезде жаңағы жас балаларды, әсіресе 5 жас пен 7 жастың арасында дейінгі балаларды өте мұқият байқаса екен деп сұраймыз. Жастар спорт кешенінде балалар үйінің тәрбиеленушілері арасында стөл теннисінен турнир өтті. Пинг-понг ханшайымы деп аталатын жоба республикамызда алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Аймақтағы іріктеулер еліміздің әр өңірлерінде шілденің 3-і мен 28 аралығында өтеді. Жеңімпаздар Қытай астанасы Пекиндегі спорт академиясына барып шеберліктерін шыңдау мүмкіндігіне ие болмақ.
Жарысқа қаламыздағы және облысымыздағы балалар үйлерінің тәрбиеленушілері қатысты. Спортшылар жас ерекшеліктеріне сай күш сынасты. Үміткерлер Құлыншақ, Таңшолпан, Саран қаласындағы жекеменшік Преображение, Литвинский мектеп-интернаты, Майқұдық елді мекеніндегі балалар үйлерінен іріктеліп алынған. Аймақтық додадан үздік атанғандар Алматы қаласында өтетін республикалық турнирге қатысады. Победители отборочного тура. Іріктеуден өткен жеңімпаз республикалық турнирге қатысады. Ал республикалық жүлдегер Қытай Халық Республикасының астанасы Пекинге жолдама алады. Пекин қаласындағы спорттық академияларға барып, ең үздік тренерлерден шеберлік сабағын алады. Бала күнінен тенниске қызығушылығы оянған Назираның бүгінгі турнирге тыңғылықты дайындықпен келгені көрініп тұр. Қарсыластарына есе жібермей, қарымта жауаптар қайтарып, доданы қыздыра түсті. Балалар үйіне түскеннен кейін үстел теннисімен айналыстым. Стиль теннисмен айналысыға маған ұнайды. Болашақта осы стиль теннисін дамытқым келеді. Алғаш рет өткізіліп отырған турнирдің басты мақсаты жасөспірімдердің дайындықтарын пысықтау. Стиль теннис олимпиадалық спорттың бір түрі болғандықтан жасөспірімдердің қабілеттерін одан әрі дамыту. Пинг-понг ханшайым атты теннистің турниріне 7-10 және 11-15 жас аралығында балалар қатыса алады. Жаңабек Наров, Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық ішкі істер департаментінің ұйымдастыруымен полиция қызметкерлерінің дәстүрлі спартакиадасы биылда жалғасын тапты. Спорттық жарысқа аймағымыздан жиналған 10 команда қатысып бақ сынасты. Шараның басты мақсаты тәртіп сақшыларын физикалық дайындықтарын шыңдап, салауатты өмір салтына деген көзқарастарын қалыптастыру. Спортшылар жеңіл атлетика, мини-футбол, арқан тартусында спорттың 6 түрінен сайысты. Мұнда полицейлер қызметтік формаларын спорттық киімге алмастырып, өзара мықтыны анықтады. Спартакиаданың салтанатты ашылуына қатысқан ішкі істер департаментінің басшысының орынбасары Ардақын Тықпаев спортшыларға сәттілік тіледі. Бұл өткізіліп отырған спорттық мерекеге қатысушы қызметкерлеріміз еліміздің салауатты өмір салтын жандандыруға атсалысқаны деп ойлаймын. Баршаңызға зор денсаулық, баянды бақыт. Отбасыларыңыз береке және отанымыз алдында істеп жатқан қызметтеріңізге табыстар тілеймін. Жарысымыздың ең мықтыларын жеңіске жетуіне тілектеспін. Ағымдағы жылы Қазақстан полициясының 25 жылдығына байланысты аймағымызда бірталай шаралар легі ұйымдастырылған болатын. Бүгінде мерейтойды атап өту жалғасын тауып келеді. Биылғы жылы дәстүрлі спартакиадада полицияның 25 жылдығына орайластырылды. Спорттық сайыстардың қорытындысы бойынша шет аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкерлері жалпы командалық бірінші орынды еншіледі. Ал екінші орын Қаражал ауданының тәртіп сақшыларына бұйырса, Бұхаржа ауданының ішкі істер бөлімінің қызметкерлері үздік үштікті қорытындылап тұр. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлер мадақтама қағаздарымен бағалы сыйлықтармен марапатталды. Аяжан Ералықызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған бүгінгі арнамызға келіпкен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызмен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табыласыздар. Мен өздеріңізден қоштасамын. Амандықта жүздескенше.